Саламатсыздар ма окуучулар, бүгүнкү сабакта 5-те 3 шарттыгынын эсептерин чыгарабыз. Яғни кинетикалық энергия тақырыбына байланысты эсептер. Жалпы массасы 50 тонна реактивті ұшақты ұшқыш жермен салыстырғанда 300 метр секунд жылдамдықпен басқарып келеді. Ұшақтың кинетикалық энергиясы қандай дейді? Берілгені masa tak 50 tonla degenimiz 50 köbeyti 10'un 3 derecesi kilogram boladı. Jıldamdık 300 metr bölüngen sekund. Anıttamız gerek kinetikalık energiya. Кинетикалық энергияның формуласы mv квадрат бөлінген 2. Бізге масса жылдамдық 2 деп берілген, тек орнына қойып есептесек болды. Энергия кинетикалық тең болады. Масса 50 көбейту 10'ның 3 дәрежесі көбейтілген 300'дің квадраты бөлінген 2. Так. 50 мен 2-ні қысқарта қояйық, 25 болады, иә? 25. Енді 300-дің квадраты ол 90 мың болады, иә? 90 мыңда 4 0 бар, 3 0-ге қоссақ 10-ның 7 дәрежесі болады. Так, 9-ды 25-ке көбейтсек 225 болады, иә? Немесе 2,125 көбейту 10'ның 7 дәрежесі жауыл, 9 дәрежесі жауыл деп жазуға болады. Өтірді 2 санға жылыстық, дәрежеге 2 қосамыз. Сонда есептің жауабы кинетикалық энергия, яғни ұшақтың кинетикалық энергиясы 2,125 гига жауылге тең болады. Так, келесі екінші есеп. Массасы 9 грамм ок винтовка оңысынан 800 метр секунд жылдамдықпен шығады. Оқтың кинетикалық энергиясы қандай? Берілген. Оқтың массасы берілген. Так. 9 грамм, 9 көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі килограмм болады. Жылдамдық 800 метр секунд. Кинетикалық энергияны анықтауымыз керек. Кинетикалық энергияның формуласы mv квадрат бөлінген 2. Так, энергия кинетикалық тең болады. Масса 9 көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі көбейтілген 800'дің квадраты бөлінген 2, ya. Так, былай жазайық, ya. 9 көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі 8'ің квадраты 64 и 640 мың болады квадрат. Сонда 10'ның 4 дәрежесі қалды, ya. Бөлінген 2, ya. 2 мен 64 қысқарсын 32 болады. Так, дәреже қысқартамыз, 1 дәреже қалады. 1 дәреже ол 10'ның өзі ғой, ya. Сонда 9'ды 32 көбейтеміз. 282 и көбейту 10 2820 жауль. Яғни есептің жауабы 2820 жауль. Со 2880 жауль болады екен, 32-ні иә, 9-ға көбейтсек 288 болады, иә. Так, ары қарай 3-ші есеп. Так, тарту күші 6 көбейту 10'ның 4 дәрежесі болатын ньютон болатын машина жылдамдығын
2 metre sekundtan 4, 8 metre sekundka deyin arttırdı. Машинаның жалпы массасы 8 тонна, машина кинетикалық энергиясының өзгерісін, тарту күшінің жұмысын және орын ауыстыру аралығын табыңдар. Үйкелісті ескермесек болады дейді. Так, берілген. Күш берілген, тарту күші 6 көбейтіп 10-ның 4 дәрежесі ньютон. Жылдамдық қылдыр болсын. 2 метр секунд. V2 8 метр секунд. Масса 8 тонна ол 8000 килограмм. Біз кинетикалық энергияның өзгерісін тарту күшінің жұмысы деген сол кинетикалық энергияның өзгерісі ғой. Яғни дельта энергия кинетикалық табуымыз керек және жүрілген жол табуымыз керек. Бұл жұмыс тоже. Жұмыс пен кинетикалық энергияның өзгерісі бір-біріне тең болады дейді. Яғни жұмыс бұл кинетикалық энергияның өзгерісіне тең. Яғни энергия кинетикалық 2 азайту энергия кинетикалық 1. Сәйкесінше кинетикалық энергия 2 mv2-нің квадраты бөлінген 2, ал кинетикалық энергия 1 mv1-дің квадраты бөлінген 2. Енді m бөлінген 2 ортақ көбейткіш қылып жақсаң сыртына шығарсақ болады. Сонда v2-нің квадраты азайту v1-дің квадраты деген формула келіп шығар екен. Яғни энергия кинетикалық өзгерісі тең болады 8000 бөлінген 2 көбейтілген жақшаның ішінде 8-дің квадраты азайтылған 2-нің квадраты. Так, қысқарады 4000 қалады. 8-дің квадраты 64, 2-нің квадраты 4 азайтсақ 60. Так, 6 4 24. И біз 4 0 тіркейміз артына, я. Джауль. Немесе килоджаульге айналдыру үшін 1000-ға бөлеміз, сонда 240 кило джоуль деген жауап шығады екен. Так, енді жүрілген жол жұмыстың формуласын еске түсірейік. А тең болады FS. Осы жерде S-ті анықтайтын болсақ, А бөлінген F. А дегеніміз кинетикалық энергияның өзгерісі 240 мың бөлінген 6 көбейту 10-ның 4 дәрежесі. Так, 1, 2, 3, 4, 0 мен 4 дәрежені қысқартамыз. 24-ті 6-ға бөлеміз. 4 метр. Яғни есептік жауабы 240 кН кинетикалық энергияның өзгерісімен жұмыс соған тең. Жүрілген жол 4 метрге тең. Жүк көлігінің массасы жеңіл автомобильдің массасынан 18 есе артық. Ал жүк көліктің жылдамдығы жеңіл автомобильдің жылдамдығынан 6 есе кем. Олардың кинетикалық энергиясын салыстырыңдар дейді. Яғни берілген. Жүк көлігінің массасы жеңіл автомобильдің массасынан 18 есе ауыр. Яғни M жүк көлігін жа деп жазайық. Тең болады 18 M автомобильге тең. Ал жылдамдықтар керісінше. V автомобиль тең болады 6 V жүк көлігі. Кинетикалық энергияларын салыстыру керек бұл жерде. Так, салыстыру деген сөз бұл кинетикалық энергияларының қатынасын ала қойсақ болады. Кинетикалық энергия 1 или кинетикалық энергия жүк көлігі бөлінген кинетикалық энергия автомобиль деп жазайық. Кинетикалық энергияның формуласы жалпы m v квадрат бөлінген 2. Енді кинетикалық энергия жүк көлігінікі жазатын болсақ m жүк көлігі
V жүк көлігінің квадраты бөлінген 2. Ал кинетикалық энергия автокөліктікі, M автокөлік, V автокөліктің квадраты бөлінген 2. Ya? Енді қатынасын энергия кинетикалық жүк көлігі бөлінген энергия кинетикалық автокөлік, ya? Жеңіл машина. Так жазайық. M жүк көлігі V жүк көлігінің квадраты бөлінген 2. Так, M автокөлік V автокөліктің квадраты бөлінген 2. 2 мен 2-ні қысқартамыз. Тең болады. Так, M жүк көлігінің орнына 18 M автокөлік қойсам болады, ә? 18 M автокөлік көбейтілген V жүк көлігінің квадраты. Бөлінген 2 қысқарып кетті енді. M автокөлік көбейтілген автокөліктің жылдамдығының орнына 6 V жүк көлігін қойсам болады. И оның квадратты айтқан болсам 36 V жүк көлігі болады, ә? Яғни M автокөлік пен M автокөлік жүк көлігінің квадраты мен жүк көлігінің квадраты 18 бен 36 қысқарып тең болады. 2-ден 1 болады, ә? Сонда энергия кинетикалық автокөлік тең болады 2 энергия кинетикалық жүк көлігіне. Яғни жүк көлігінің кинетикалық энергиясы 2 есе көп болады екен. Так, бұл бізде соңғы есеп екен. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау болыңдар.